жаңа ғана айттыңыз ғой, негізі тоғыз сан бар қазақ арқылы. Сюцай ғылымында сондай сана-сандар тоғыз сана-санын қараймыз, тоғыз миссия, әрбір адамның аттарын тоғыз санға да бөлеміз. Негізі қазақтың әрпінде тоғыз қасиеті біздің қазағымыз, ғы, ө деген тоғыз әріп бар. Тоғыз дыбыс бар. Тоғыз дыбыс бар. Басқа кириллицаға қосылатын клавиатура да бар. Халықтың тілі келмейді. Дауысты дыбыс қой. Енді қараңыз, әрбір санның бүкіл өзінің ғаламшары бар, соның энергиясы әсер етеді. Енді бір деген сан ол біздің күн, стратегический деген энергиясы жерде. Ол қозбасшылар сондай энергиясы, стратегический. Бірінші жылдың бәрі адамдар жаңа қадам басады өмірде. Екінші бізде луна деген энергиясы, ол әр адамның қарым-қатынасқа қарайды. Үшінші деген жаңағы сіз айтыңыз, үш деген ол білім арқылы Юпитерден энергиясы сезеді. Негізі адам өзгереді тек қана екі неден, үштен білім жағынан или дағдарыс жағынан. Біз өзгертеміз, өзіміз санамызды өзгертеміз, өмірімізді білім арқылы или дағдарыс арқылы. Негізі үш пен жеті саны именно үш пен жеті. Жеті деген ол дағдарыс, кризиске ұшыраймыз, сосын ғана өзгереміз. Солай істейді. Негізі келесі төрт деген санымыз, ол негізі Раху деген энергиясы, инопланетная энергия. Ондай ғаламшор жоқ бізде космоста. Да? Негізі төрт деген сан тоже трансформация, бірақ истинный философский знания, рухымыз кім, жеті атамыз кім, сол төрт арып көреді. Бес деген арып ол коммуникация, әр адамның сөйлесуге, қарым-қатынас жасауға бес деген арып. Алты деген бізде ол керемет сан, енді алты деген ол Венера планета, әр дайым махаббатқа, жылылыққа айналады. Жеті деген ол кету планета, ол планета емес негізі, ол узел. Ну, по астрологии, да? Сіздердің ғылым мәселесі ғой. Да, ғылым мәселесі. Ол... Сіздердің өз ғылымдарыңыз. Бірақ енді әлемдік қалыптасқан жүйе бар. Мысалы, алты дейсіз. Алтыны Голливудтың фильмдері сатананың белгісі деп баяғыда халықтың миына шегелеп тастады. Алты, алты. Оны қазір келеміз. Сипырдың өзі қазір айтамын. Алты, үш алты ол жақта, бізде бір алты. Енді жеті деген ол кету деген энергиясы, негізі адамдар жетісі, он алтысы, жиырма бесі толғандар адамдар, негізі олардың бүкіл энергиясы денеде, бастарында энергия жоқ. Біз тәрбиеде болсақ, сананың тәрбиесіне қарасақ, денеңіз тәрбиесіне қарасақ, онда сол энергия бізде кемегерлік береді. Санамызды өзгертсек, жеті деген сан, оны көкке барамыз.